Я считаю, что вы неудовлетворительно работаете. Тағда ескетем, жергілікті жерлерде тиімді жұмыс жүргізілу керек. Ақордаға апаратын жолдың өзі жама-жама құрақ көрпеге ұқсайтын болды. Шұғыл шаралар қабылдау керек. Алихан Смайылов бастаған үкіметтің жасақталғанына жарты жылдан енді асты. 2022 жыл министрлер кабинетіне үлкен сынақтар кезеңі болып тұр. Жер жиғандағы күрделі геосаяси ахуал мен әлемді әбігерге салған қымбатшылықтың салқыны бізге де тиіп жатыр. Инфляция 14,5%-ға жетіп, 2015 жылғы деңгейден асып кетті. Үкіметтің жұмысы президенттің кіріспе сөзінен бастап-ақ сынға ілікті. Халықаралық институттар Қазақстанның ішкі жалпы өнімі биыл 2%-ға ғана өседі деп болжап отыр. Бұған дейін олар 3,7% болатынын айтқан еді. Бұл үкімет жұмысының нақты көрсеткіші болып табылады. Қазір елде жаппай қымбатшылық жайлаған бәрі көріп біліп отыр. Азық-түлік бағасы бірден 80%-ға өсті. Қараша халықтың тапқан таянғаны ішіп жеуден артылмайды. Ал бағаны бақылауға алуға тиісті биліктегілер баяғы әдіске салып, дүкендерді аралау мен қазынадан қосымша ақша сұраудан асалмай отыр. Яғни, қымбатшылықтың себебімен емес, салдарымен күрес жүріп жатыр. Ал шын мәнінде керісінше болу керек. Үкімет бар жауапкершілікті өңірлерге артып қойды. Олар әкімшілік ресурсты пайдаланып, дүкендерді аралап жүр, басқа тәсілдер және жаңа идеялар жоқ. Мұндай жұмыс ешқашан тиімді болған емес. Бір сөзбен айтқанда, нарық заңдылығына сай келетінің жаңа ұстаным жоқ. Нарықта қазір қантта жоқ. Дүкенге түскен шекерді халық жапа тармағай алып кетіп жатыр. Тәтті өнімнің 90%-ы шеттен келеді. Яғни өзгеге тәуелдіміз. Осы олқылыққа жол берген қос министр Бақыт Сұлтанов пен Ербол Қарашы Киевке президент сөгіс жариялады. Здесь можно ссылаться на решение в рамках Евразийского экономического союза. Бұл жерде Еуразиялық экономикалық одақтың аясындағы шешімдерге сілтеуге болады. Бірақ бұл бәрібір үкіметтің үлкен кемшілігі, яғни мемлекеттің ұстанымын қорғай алмады. Сондықтан мен министр Бақыт Сұлтанов пен Ербол Қарашүкеевке сөгіс жариялаймын. Үкіметке шұғыл тәртіпте қант саласын дамытудың жеке салалық жобасын әзірлеу керек. Желгиек біздің жаққа қалай келді. Соңғы кезде киік мәселесі де күйіп тұр. Соңғы жауапты экология министрі Серікқали Брекешев бітімді іс жүргізе алмады. 80,000 ақбөкенді ату қазақ менталитетіне оғашқылық деген президент оған сөгіс жариялады. Аутсайдер министрлер қатарында Бағдат Мусин де бар. Цифрландыру жұмысының баяу жүріп жатқаны үшін оған ескерту берілді. В целом цифровизация идет медленно, на мой взгляд, неудовлетворительно. Министру я делаю замечание. Я считаю, что вы неудовлетворительно работаете. Халықтың табысын артыру атқамінерлердің басты міндеті, алайда олар бұны орындай алмай отыр. Мамыр айында азаматтардың нақты табысы өсудің орнына керісінше 3%-ға төмендеп кеткен. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы қабылданды, бірақ оның жұртқа тигізіп жатқан пайдасы шамалы. Ең алдымен жергілікті жерлерде тиімді жұмыс жүргізілу керек. Әкімдер жыл сайын әрбір 10,000 тұрғынға 100 жаңа жұмыс орнын ашуға тиіс. Менің білуімше, бұл бағытта нақты нәтиже жоқ. Тағы да ескертемін, өңір басшыларының жұмысын бағалаған кезде осы көрсеткішке баса мән береміз. Тағы бір өзекті мәселе, елде ана мен бала өлімі көбейген, жалпы медицина саласы ақсап тұр. Жыл сайын қомақты қаражат бөлініп ақ жатыр, алайда қордаланған мәселелердің шешімі жоқ. Президент шұғыл шараларды қабылдауды тапсырды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі тиімді болмады. Нақты нәтиже жоқ. 3 миллионға жуық адам медициналық сақтандырудан тыс қалған. Соның кесірінен олар денсаулық сақтау саласындағы қызметтерді толық пайдалана алмайды. Үкімет стратегиялық жоспарлау және реформалар агенттігімен бірлесіп, медициналық сақтандыру жүйесін жетілдіру жөнінде ұсыныстар дайындау керек. Қаржы секторындағы жағдайына мәз емес, шағын ғана жобаларды жүзеге асыру үшін мемлекеттен көмек сұралады. Ал елдегі банктердің меншігінде 11 триллион теңге бар. Яғни мүмкіндік болғанымен ынта жоқ. Банктер экономиканың нақты секторына молынан қаржы құю керек. Мүмкіндік демекші, қазір санкцияға байланысты Ресейдегі компаниялар өзгелдерге көшіп жатыр. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл сәтті қалт жіберіп алмай, инвесторларды елге тартуды тапсырды. Каждая вторая из почти... Біз инвестициялық капитал үшін жаһандық күрес болып жатқанына куә болып отырмыз. 1400 шетелдік ірі компанияның тең жартысы жұмысын тоқтатып, Ресей нарығынан кетті. Үкіметке Қазақстанда солардың қолайлы релокациясына жағдай жасау керек. Бұл бізге тауарлардың өндірісін арттыруымызға мүмкіндік береді. Қара алтынға бай ел болсақ та, жыл сайын мұнай өнімдерінің тапшылығы болады. Мамандар биылғы күзде де 100 мың тонна дизель отыны жетіспейді деп отыр. Бұған мұнай өңдеу зауыттарының қайта-қайта тоқтауы мен жағармайдың қара нарығы арқылы шетке шығуы себеп. Эта ситуация складывается из года в год и всякий раз во время уборочных работ. Бұл жағдай жылдан жылға егін жинау кезінде қалыптасады, бірақ мәселенің түп тамыры тереңде жатыр. Қазақстанның мұнай өнімдерін көрші мемлекеттерге экспорттаудың ұйымдастырылған, реттелген схемалар бар. Бұл мәселені шешу керек. Маған бұл іспен нақты кім айналысатыны туралы ақпарат беріңіздер. Содан кейін біз нақты шешім қабылдаймыз. Сондай-ақ үкіметке бәсекелестікті қорғау агенттігіне транзиттік көлік үшін және шекара периметрі бойынша мұнай өнімдерінің сараланған бағаларын тұжырымдауды тапсырамын. Қасым-Жомарт Тоқаев айта-айта жауыр болған автожол мәселесіне ерекше тоқталды. Биыл 11 мыңнан асам шақырым жолға әртүрлі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұған 600 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Еліміздің жолдары нашар екені және жол құрылысы саласын жемқорлық жайлағаны ешкімге жасырын емес. Оның нақты дәлелі мынадай болса керек. Тіпті басқа жерде айтпағанның өзінде Ақордаға апаратын жолдың өзі жама-жама құрақ көрпеге ұқсайтын болды. Жалпы бұл салада қордаланған мәселе көп. Тендерді жыл сайын бірде екілі компания ғана ұтып алады. Мұндай жағдайдың қайталанып келе жатқанына ондаған жыл болды. Осының бәрін ретке келтіру үшін шұғыл шаралар қабылдау керек. Бұл салаға түбегейлі реформа жасайтын уақыт жетті. Қазір еліміздегі жолдың жай-күйін қадағалап қызмет көрсететін екі негізгі оператор бар. Қазавтожол және Қазақтадор. Турасын айтсақ, екеуі де бір жұмысты атқарып отыр. Жұмысшыларының санында қажетті шамадан артық. Енді олардың орнына Қазақстанның біртұтас автожол компаниясы құрылады. Тендер мәселесінде де былық көп. Кейбір ірі компаниялардың еңбек және материалдық ресурстары жеткіліксіз. Соған қарамастан, олар тендерді ұтып алып, жұмысты мердігерге ысыра салады. Осындай ахуал жылда қайталанады. Тіпті жұмыстың 100% басқа мердігерге тапсырылғаны жөнінде мәліметтер бар. Мысалы, Қарағанды-Балқаш автожолын 363 шақырым жөндеу жұмыстары 2019 жылдан бері жалғасып келеді. Бір жарым сағатқа жалғасқан жиынның соңында Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметтің жұмысына орташа, яғни 3 деген бағасын берді. Жұмыс қарқынын күшейту қажет, жаңа тың әдіс тәсілдерді қолдану керек екенін айтты. Олай болмаған жағдайда күзге қарай кадрлық шешімдер қабылдау керек болатын ескертті. Шерхан Жамбылұлы, Олжас Берікбаев, Бауыржан Бірлібаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна.